Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдармандар. Мейіргүл Оңғарованың Сетевойдағы Сергелдең атты әңгімесін тыңдай отырыңыздар. Шынар әкімдікте жұмыс істейді. Әкімдікте істейді деген айғайлаған аты болмаса, алатын айлығы шайлығына әрең жетеді. Әкімдіктің жұмысы оңай емес. Бітпейтін есеп-қисап. Ала таңнан қара кешке дейін қағазға шұқшиып кабинеттен кабинетке жүгіріп, жұмыстан соң үйіне сілесі қатып шаршап келеді. Үйдегілердің бар үміті Шынарда. Артынан ерген екі інісі әлі мектеп оқушылары. Әкесі бірінші топтағы мүгедек, анасы болса жұмыстан қысқарып қалып, дәл қазір жұмыссыз отыр. Шынардың табанынан тозып жүріп тапқан тиыны мен жалдамалы пәтердің ақысын төлейді. Азық-түлік алады. Артылғанын жолақысы деп сығымдап қолында ұстап қалады. Әкесінің мүгедектігі үшін алатын ақшасы да көзге көрінбей, су секілді ағып кетеді. Шынардың үстінен 4 бастық бірдей қарайды. Бұл жетекші маманның көмекшісі болған соң, бұны адам қатарына санайтын тірі жан жоқ. Жай ғана бастығының көлеңкесі тәрізді. Немесе оң қолы дерсің. Иә, бастығының өз қолы болса да, бүкіл жұмыстың бәрін Шынардың қолымен жасайды. Атқарып жүрген шаруасы шаш етектен, алайда бүкіл атақта, ақшада бастығы Айжан Сәкен қызына бағытталады. Бастығының атынан күніне 1000 қап қағаз дайындайды. Маңдай тері сорғалап отырып, жасаған жұмыстарының астына өзінің емес, бастығының атын жазады. Одан қалса, дүкенге жүгіріп барып келетін де Шынар. Шай қойып күніне 4 уақыт шай дайындайтын да Шынар. Қанша намыстанса да, жұмысы ауада керек болған соң төзеді. Төзбей қайда барады. Бар жұмыстан шығып кетсе де, Шынарды кел жұмыс берем деп шақырып тұрған ешкім жоқ. Қатты қиналып кеткен кездерінде, жұпыны үйде көздері жәутеңдеп отырған ата-анасы мен бауырларын ойлайды. Солар үшін шыдаймын деп, жұмысы қанша ауыр болса да, сыр білдірмей жүре берді. Бір күні бастығы кабинетке ерекше көңіл күймен кірді. Шынар, саған айтар жақсы жаңалығым бар, деді бастығы, күлімдеп. Шынар иегін көтеріп, таң қалып қалды. Үнемі қабағынан қар жауып отыратын қатал бастығының бұндай түрін ешқашан көрген емес. Айта беріңіз, деді Шынар қылпылдап. Бір шетелдік компания бар екен. Айына 25 000 теңге саласың. Ай соңында 2 есе етіп шығарып аласың. Егер жақсы жұмыс десең, тіпті 1 000 000 теңгеге дейін табуға болады, дейді. Шынар, сен еңбек қойшы жансың ғой. Егер сен осы істі жақсылап қолға алсаң, жарты жыл ішінде миллионер болып шығатыныңа сенімдімін, деді бастық. Шынар бастығынан қорқады. Тек бұл бастықтан ғана емес, жалпы жер бетінде қандай бастық болса, соның бәрінің алдында төменшіктеп тұрады. Ай соңында жалдамалы пәтердің қожайыны келгенде, ақшасын беріп тұрса да, пәтерді босат деп айтып қалама деп, ішінен қуыстанып, әрең шыдайды. Әке-шешесінің бастығы не десе де, я дей бер, жұмыстан шығып қалсаң, қайтып жұмыс табу қиын деп, құлағына құйып отыратыны тағы бар. Айжан Шынардың осал тұсын жақсы біледі. Отбасының тұрмысы мәз емес екенін резюмесінен оқыған. Жұмысқа қабылданарда бірнеше рет табандылықпен тест тапсырып, конкурстан әрең өткен. Шынар сияқты отқа салса жанбайтын, суға салса батпайтын, жаны сірі адам көрген емес. Жаны сірі болғаны соншалық, қанша жұмыс тапсырсаң да, бәрін бітіріп, келесі күні таңмен жұмыста отырады. Кейде, осы қыз құл темір емес пе, кеудесінде жаны бар ма өзі деп таң қалады. Бірақ бұл табандылығын елеп ескеруден қорқады. Өйткені жылы орнына таласуы әбден мүмкін. Сондықтан да үнемі ішінен көл-көсір риза болып тұрса да, сыртынан жұмысына көңілі толмаған кейіп танытады. Шынар қатал бастықтың қолында жүріп, әбден ысылды. Алдына келген кез келген жұмысты шемішкедей шағатын болды. Айжан қателесіпті. Шынардың жұмыс
өнімділігін үлкен бастықтан бастап бәрі байқап жүр. Жиналыста үлкен бастық сөз арасында Шынардың атын атап, көмекші маманын лауазымын жоғары көтеру керек, уақыты келді деп айтып қалды. Айжанның да бүкіл жұмысты көмекшісіне сырып тастап, ештеңе істемейтінін байқапты. Айжан Сәкенқызы, бізге көмекшіңіз сияқты еңбекқор мамандар керек. Сізді жұмысқа кешігіп келетініңізді, ерте кететініңізді, арасында жұмыста отырып ұйықтайтыныңызды естідім. Осы рас па, деді үлкен бастығы қабағын шытып. Айжан ине ұшында отырғандай ыршып түсті. Айтып отырғанының бәрі рас, бірақ үлкен бастық қаһарына мінгенде оған сөз қайтаруға болмайды. Тек үндемей отыра беруі керек. Бұл жазылмаған ереженің бәрін біледі. Айжан да қызарақтап үнсіз отырып қалды. Бір амалын тауып Шынардың көзін құртпаса, келесі жиналыста үлкен бастық Шынарды Айжанның орнына отырғызары сөзсіз. Айжан Шынарға тұзақ құрды. Ештеңеден хабарсыз Шынар Айжан Сәкенқызын қатты құрметтейтін. Миллион дейсіз бе деп елең етті. Ойнап жүріп табасың, деді Айжан, бір көзін қысып. Шынар айлығын есептеді. Алатын 60 мың. Оның 25 мыңын компанияға құйып отырса, қолына қалған 35 мыңын қай жыртығына жамау кетеді. Көмекшісінің ойын оқыған Айжан, қазіргіде 60 мыңның бетіне қарап отырмайсың. Тәуекел ет, тәуекел түбі жел қайық, өтесің де кетесің, деді сеніммен. Келесі күні Айжан мен Шынар жұмыстан соң компанияның жиналысына баратын болды. Қаладағы ең қымбат қонақ үйдің алдына келіп тоқтаған екі әйел айналада болып жатқан көрініске таң-тамаша болды. Кілең шетелдік су жаңа көліктер, әдемі киінген іскер адамдар қонақ үйге бірінен соң бірі кіріп жатты. Айжан мен Шынар да қосақтасып қонақ үйге кірді. Шетелде жүрген тәрізді. Қонақ үйдің сыртында басқа әлем, ішінде басқа әлем. Шынар өз көзіне өзі сенбеді. Ғажайып ертегінің кейіпкеріне айналып кеткендей. Жан-жағы кілең, әдемі киінген, күлімдеген жылы жүзді адамдар. Мұндай адамдарды тек теледидардан немесе интернеттен көрген. Бойлары ұзын, мүсіндері мінсіз модельдерді көргенде тіпті таңырқады. Өмірде көрген басқаша әсер береді екен. Құдды қуыршақ дерсің, тек жаны бар. Осылай аңтарылып тұрғанда сахнаға жұлдыздай жарқыраған бір келіншек шықты. Үстіне киіп алған киімін Шынардың сатып алуы үшін әмпей-жәмпей әкімдікте 1 жыл істеп жұмыс істеуі керек. Әкімдік туралы ой сап еткенде Шынар өз-өзіне ренжіп, таңнан түнге дейін тапшылмай алатыным 60 мың деп іштей күңкілдеді. Мен де сіздер сияқты қарапайым әйел болдым, деп бастады сөзін сахнада тұрған әйел. Үйдің жанындағы балабақшада тәрбиешінің көмекшісі болып 50 мың айлыққа жұмыс істедім. Аяғым оралған өзімнің 3 балам, елдің 20 баласымен алысып жүріп, жұмыс уақытын әрең тәмамдайтынмын. Үйге келсем, күйеуім мен енем бетіме тамақ деп қарап отырады. Өзім құлап қалардай боп, қатты шаршап келсем де, құлағым тыныш болсын деп, ілбіп жүріп кешкі тамақ жасаймын. Сөйтіп, сұрықсыз өмір өтіп жатты. Бір күні интернетті ақтарып отырып, осы компания туралы естіп қалдым. Дәл сіздер сияқты, мен де балаларымды енеме тастап, жиындарыма келдім. Күмән де күдік те көп еді. Санамда сансыз сұрақ. Бірақ сол кезде мен дәл қазір тұрған орында болған Наталья Ивановнаға алғысым шексіз деп, көзі мөлтілдеп жылап жіберді. Спикердің көз жасын көрген залдағы қарапайым адамдар бір сілкініп алды. Сахнадағы әйелдің сөзін ары қарай ыждахаттылықпен тыңдай бастады. Егер Наталья Ивановна болмағанда, мен әлі де сол балабақшада көмекші болып жүрер ме едім. Қазір мініп жүрген соңғы үлгідегі Lexus көлігімде, 2 қабатты коттеджімде, қаланың ортасындағы бірнеше пәтерімде болмас еді. Егер сол кезде мен тәуекел етпегенімде, өмірім өзгермей, сол орында қалар ма едім. Айдың соңында жалақымның тең жартысын осы компанияға сеніп салып тұрдым. Айналдырған 6 жылдың ішінде мен миллионер болып шықтым. Міне, мынау менің отбасым мен
Мальдив аралдарына барып демалғаным деп, экраннан шетелдегі әдемі суреттерін көрсете бастады. Ал мынау Дубайға барған сапардан деп, тағы да бірнеше әдемі суретті көрсетті. Қазір мен ай сайын шетелге барып тұрамын. Үнемі төбемнен төніп тұратын бастығым жоқ. Балаларым ең үздік ақылы мектептерде оқиды дегенде, аудитория тағы да бір сілкінді. Өйткені үміттеніп келіп отырған адамдардың көбі балалары үшін жанын беруге дайын қарапайым келіншектер болатын. Шынардың баласы жоқ, бірақ әке-шешесі мен кішкентай бауырлары бола бала сияқты қамқорлықты қажет етеді. Шіркін, мен де дәл осы кісі сияқты ішкенімнің артында, ішпегенімнің алдында болып өмір сүрсем ғой деген арман көкейінде жалт етті. Ойлап қарасаңыздар, сол ақшаға ішіп те тастаймыз. Әрі кетсе үстімізге базардан бір киім алармыз. Бірақ 25 мың теңгеге деген қазіргі таңда көп ақша емес деп сахнада тұрған әйел. Шынар ойланып қалды. Бұдан да көп миды сендіретін аргументтер келтірген әйелдің әр сөзі нақты, қадамы нық. Сенбейін десе, экранда компанияға келгенге кейінгі суреті бадырайып тұр. Компанияға дейінгі суреттердің шашы ұйпа-тұйпа боп мыжырайып, 3 баласын құшақтап отырған қарапайым әйел, ал кейінгі суретінде шетелдегі демалыста жалт-жұлт етіп тұрған жұлдыз. Мен миллион айлыққа жарты жыл ішінде жеттім. 2 қағида бар: ай сайын тұрақты ақша салып тұру және артыңнан адам тіркеу. Соңыңнан қанша адам тіркейсің, соншалықты пайда көресің. Адамды қайдан табамын демеңіздер. Ниет болса, бәрі де болады. Міне, мен жеттім ғой, сіздер де жетесіздер. Адам жасағанды адам жасайды. Компанияға дәл қазір тіркелетін жандарға құны 50 мың теңге тұратын иіс суды сыйға береміз деп сөзін аяқтады. Залда отырған халық сахнаға қарай құжынады. Бірінен соң бірі тіркеліп жатыр. Айжан Шынарға ымдады. Сен де бар дегені? Шынар, сіз бармайсыз ба деп еді. Бастығы, мен тіркеліп қойғам деп жауап қатты. Ендеше сіздің командаңызға қосылайын деді Шынар. Маған қосылғаныңда жақсау, бірақ мен ол сияқты үйрете алмаймын. Одан да сол кісіге қосыл, жақсы үйретіп шығарады деді Айжан, иегімен сахнада тұрған әйелді нұсқап. Ол да жөн екен деді Шынар. Шынардың қолында дәл қазір ондай ақша жоқ. Айжан Сәкенқызы, менің қолымда 25 мың теңге жоқ. Не істесем екен деп ойланып тұрып қалды. Мен бере тұрайын, жалақы алғанда бересің деді Айжан лып етіп. Көп рахмет сізге. Сіз болмасаңыз мен мынандай мүмкіндік бар екенін білмеппін деді Шынар. Айжанның компанияға кіргені рас еді, бірақ 100 мыңдаған ақшасы желге ұшып, өзінің де аузы күйіп қалған. Компанияға саласың, бірақ қайтарымы жоқ. Жарты жылдан кейін миллион айлық аласың деп, бос үміт беріп, аңқау адамның ақшасын жей береді. Айжан жарты жылдай ақша салып, соңында ақша да, айлық та жоқ. Аузын жыртқан құрғақ уәде бергіш тәлімгерлерімен бет жыртысып барып тоқтаған. Өзі құлаған орға енді Шынар да келіп тұр. Шынар Айжанның қолындағы ақшаны алды да компанияға лезде тіркеліп келді. Білесіз бе, мен алдымен ата-анамның жағдайларын жасағым келеді. Шіркін-ай, ештеңеден тарықпай өмір сүрсе ғой, мен де бақытты болар едім деп сырын ашты Шынар қайта жолда. Айжан үндемеді. Мен алдымен миллионға жақсы жерден пәтер жалдап берер едім. Сосын қалған ақшаны түгелімен анамның қолына табыстар едім деп тәтті қиялға беріле түсті Шынар. Айжан тағы да үндемеді. Айтар сөзі жоқ. Бұның бәрі бос қиял екенін жақсы біледі. Бірақ бәсекелесіне айналған көмекшісінің көзін осылай құртпаса, басқа амалы жоқ. Шынар өзгерді. Жұмысын тиянақты істейтін бұрынғы Шынар жоқ. Бар ойы әлгі компанияда. Таныстарына қоңырау шалады. Әкімдіктегі әріптестеріне сағаттап отырып, компанияның қандай керемет екенін түсіндіреді. Компания туралы айтқанда ауыз-аузына жұқпайды. Өйткені асын адам тіркеген сайын ақшада түсіп отыратынын айтқан. Шынардың жұмыс өнімділігі төмендегенін үлкен бастық та байқады. Лауазымын көтеремін деген ойынан түбегейлі айнып, Шынарға бұйырғалы тұрған кабинетке басқа маманды апарып отырғызды. Үлкен бастықтың Айжанды орнынан алып тастайтын ойы да жоқ еді.
тек Шынарды көтеріп басқа кабинетке жетекші маман етіп қойғалы жүрген. Шынар осылайша өзіне бұйырғалы тұрған жылы орнынан айырылып қалды. Бірақ ешқайсысын сезген де білген де жоқ. Күн артынан күн, ай артынан ай сырғыды. Шынар соңынан 4 адамды тіркеді. Ол өзінің жұмыссыз отырған анасы, анасының сіңілісі, сыныптас құрбысы және көршісі еді. 4 адамды кіргізгені үшін компаниядан тәлімгерінен мақтау естіп марқайып қалды. Енді бір ай күтсе болды. Салған ақшасы өзіне миллион болып қайтады. Көптен күткен бір айда зуылдап өте шықты. Шынар тәлімгеріне хабарласа бастады. Жарты жыл бұрын сахнада тұрып сарнаған тәлімгері жауап беруге құлықсыз. Осыған дейін бәрімен жылы сөйлесіп келген әйел: "Қыздар, не деген шыдамсызсыңдар? Ақшаларың түседі, кезек-кезекпен беріп жатыр. Ал енді менің мазамды ала бермеңдер. Мен шетелге ұшып барамын" деп ортақ чатқа үлкен әріптермен жазды да чаттан шығып кетті. Телефон сөндірулі. Чаттағы қарапайым әйелдер шуылдасып қала берді. Ақшаны қанша уақыт күтсе де ешкімге бір тиын да түскен жоқ. Тым құрыса осы кезге дейін ауыздарынан жырып салған ақшалары да қайтпады. Сол кезде барып Шынар оңбай алданғанын түсінді. Сол кезде барып есін жиды. Шынар жұмыс орнында жылап отыр еді. Үміті, сенімі тас-талқан боп күлге айналған қыз бастығына мұңын шаға бастады. "Мен де алдандым. Сендерге ғана емес, маған да ақшаны бермеді" деді Айжан. Айжанның алданғаны рас, бірақ ол бұрын өтіп кеткен оқиға еді. Шынар болса басқа әке-шешесінен қатты ұялды. Әкесі мүгедектігі үшін ай сайын азын-аулақ ақша алатын. Сол ақшадан анасының атынан да компанияға қаражат салып жіберген. Өзіне сенген таныстарына не айтады? Олардың көзіне қалай қарайды? Өкініші, өзегін өртеген бойжеткен кімді кінәларын білмей дал болды. Шынар күйзеліске түсіп, төсек тартып жатып қалды. 2 күннен кейін жұмысқа келіп еді. Жұмыста бұны тосынсый күтіп тұр еді. Ол жұмыстан қысқарып қалғаны туралы бұйрық болатын. Айжан үлкен бастығына Шынардың тірлігін күнделікті айтып жүрді. Телефонмен ұзақ сөйлесетінін, құжаттарды дұрыс толтырмайтынын өтір нүктесіне дейін жеткізіп баратын. Меніңше, көмекшінің жұмысқа дейін ынтасы жоқ. Қанша айтсам да түсінбейді. Өзіме басқа көмекші беруіңізді сұраймын деп түйіндеді сөзін Айжан. Үлкен бастық жұмыстағы 100 қызметкермен жеке-жеке сөйлесіп отыра алмайды. Оған уақыты да жоқ. Айжанның сөзіне кәміл сенген үлкен бастық жұмыс өнімділігі төмен басқа қызметкерлермен бірге Шынарды да жұмыстан қысқартып тастады. Жығылғанға жұдырық деген осы. Шынар үйіне құр сүлдерін сүйретіп қайтып келді. Теледидардан ақшалары күйген қарапайым адамдардың компания кеңсесінің алдына митингіге шыққанын көрді. Компания кеңсесіне есігіне дәу қара құлып тұр. Шынар митингіге шыққан жоқ. Жан дүниесі аласапыран болып, қос шетінде тұрған адамның күйін кешті. Анасы Шынарды жазғырмады. "Қарағым-ай, неткен батпан құйрық деп едім" деді, де қойды. Онсыз да қызының бейшара халін түсініп тұр. Шынардың сетевойдан пайда табам деген талпынысы осылай аяқталды. Шынар өмірден бас кешіп жатқанда көршісі жетіп келіп айғай шығарып кетті. "Ақшамды қайтарыңдар, оңбағандар. Балаларымның тамағынан үнемдеп, сенің ақымақ қызыңның айтқанына сеніп едім. Тым болмаса жартысын болса да қайтарыңдар" деп қарғап сіледі. Шынар құлағын басып алды. Ананың бары қандай жақсы. Перзентінің кінәлі екенін біліп тұрса да, қанатымен жауыннан балапандарын қорғаған қарлығаш секілді шырпыр етіп Шынарды қорғап жатыр. Өзі де білмей қалды, өзі де алданды. Оның кінәсі жоқ, деп көршісінің қаһарына қасқайып, кеудесін тосты. Қайран шеше. Шынардың көзінен жас парлады. "Кешір жанашым, кешір жәкешім. Мен алдандым. Сендерді жерге қараттым" деп жыртық жастықты бетіне басып, еңкілдеп жылады. Бұдан былай ешқандай желі, маркетинг дегенге сенбейді. Алтын көрсе, періште жолдан таяды. Ақша тек еңбекпен, маңдай термен келетінін білсе де, өз ұстанымын айнып, қателік жасағаны үшін
өзін ешқашан кешірмейді. Құрметті тыңдармандар, бұл бір адамның басынан өткен оқиға біраз адамға сабақ болар. Алайда желілік маркетингтің бәрі жаман деген сөз емес. Адал табыс табуға болатын желілік маркетингтер де бар шығар. Егер өздеріңіздің бастарыңыздан осындай оқиғаға ұқсас жайттар өткен болса, немесе көрген білгендеріңіз болса, пікір алаңына жазыңыздар. Пікірлеріңіз маңызды. Сондықтан жүрекшені басып, ой пікір бөлісіп кетіңіздер. Осымен соңы.